Huğuş başlanganda herge nese yaşını? 10 yaş. 11 yaş yanı gittiğini. 10 yaş. Kim bilen yaşayını? Eşeğimle yaşaydım. İki girgine gidme. 2 bir gene. Huğuş başlanganda nisik bildi? Huğuş başlanganda men Kalmas oğlundaydım. Apayıma yaşarga gittiğini bozu. Eşeğimle yaşadım da huğuş başlagan vakitte Kalmas oğlundaydım. Onda menin apayım okutayını yerine bilen Kalmas oğlunda. Şunda kişiler huğuşka uzatırga askarga kildiler. Biz de oturup kildik. Aşağı yatmaz. Ta aşağı tüskense yerine kaman yer bulup vardı. Halkты biz alıp gittiler. Kuru yatmazdı tüsüp gitkense karap kaldık. Sizin gaylanan tuğandarıgızdan kimler huğuşta katnaştı? Huğuşta katnaştı menin 22 yılgı Reşat ağayım. Turmaya gitkenler de hüydeyim mi? Hüydegit. 37 yıl как враг народа деп менің атайымды, үлкен ағайымды түрмеге алып кеттілер Уфаға. Шынан оларды көпте тұрмай Исай yaşaganдар ма жоқ ма атқандар Уфала. Екеуін атқандар сразу. Враг народа болып қалдық біз. Бізді сылт еткен сеттеттілер Ташбұлақ тауында. Враг народаның балалары деп Колхоз bir tin yardım etmedi. Vraklar arı turşuna etip. Kolxozda bulmanın degende. Şu menin balasakta. Şundan şu konferensiyaga kelgenler Kalmas ağıldары şularga oturtup meni apayım Taşbulatqa qaytarып berdi. Taşbulatqa qaytып kettim de anda men 3. klaska okurga bardım Taşbulat'ta. 3. klas. O vakitte 7 yaştan aldılar balaları mektepke. Şu okudun ereti bulmanı детдом asıldı. Детдом balalarını alıp gelip tuturdular. Детдом balaları hüylerdік tuğul. Kurup ketiyep alıp geleler. Alama fufaykalar menen kiyimleri yok. Qayları astıktan şişinip etkenler. Bizi klaska 3 malay alıp gelip indirdiler. Bizi ütegen ağıldar etindiler olar. Gaysin var yine, Gaysin. Gale Müjdoba diyene şunan iyi ülken ağaylarını isim bulanıp kalın. Şu bizim klaska gelip indiler. Biz kurup aktıranıp fufaykaların dışından betleri yürü biri turgayını. Şunday nıqyın soğanlar indi. Astıktan ataları qayda bolgandır bilmeyim. Azık yetmegen melder buldu indi. Azık yetmegen melder buldu indi. Ne işte bayar? Azık yetmegen saktar. Tamak yetmegen. Qaydan bir nemele yok aşarga. Ciddi mastılar bitsin olsun. Ballar ölü biti bargası. Ben mektepke okuğa bilen barmayız. Barga mektepke barga teyiş biz mektepke barabız. Biz barıp ingende mektepten aldığında bir haray bulatırgayны. Şu haray üstünden ölgen ballarının ayakları көрünüp yatatırgayны. Biz de okuğa yok, kurka barıp mektepke inatırgayны. Okuğa yok indi baksa. Okutucular huğuşka gidip ettiler. Şunda kayda hatan kızlar, kaydan yerenlerinde şunda okutup. Men menin atayım 1984 yılgı tozu o детдомда өскен. Аталы әсәһенә үлеп калган булгандар. Гражданский хугышта. До этого гражданский хугыш булды бит инде. Шуның враг народа дип аны алып киттеләр. Уны
атмақтарыны алып кетмектарыны Муса Муртазиннің родной бажаһы болған үшін оны прямо Кремльді аттылар. Неде? Муса ернейді. Ағайымды уфалатқандар. Сразу атқандар, енді аларды ұзақ тұтмағандар. Хуғыз жылдан алда болған хәл. Шының үшін бізді сеттеттілер, бірақ народаның балалары. Кеп, ашарғала бірнамелі бермендер. Колхозда берділер, пайок. Колхозниктарға, колхозницаларға. Бізге бермендер. Езге манда орын жоқ деп. Бірақ народаның балалары деп. Шу, қазір хуғыз басталып кетті. Ернеден 40-шы жыл извещение келді, өлді деп. Сталинград хуғышында өліп қалған. Сон апай көсіп келді 2 балаһынан Ташбулатқа. Фахира деген апайым. Ол балаларға біріхіне 4 яшы, біріхіне 7 яшыны. Олар әсәйімнің қарамағына келділер қазір. Фахир апай өліп қалды, тоже 40-шы жыл. Оқытушыны байым ауылда оқытты. Тоже тұрмышының рәті болмаған, ашарларын ала болмаған. Рус тілінен оқытты енді өмір бойы. Шынан ернайдан хабар келгес, үсірат келді, извещение өлді деп. Шынан Фахир апайымдың сердце нашар болған. Сердцена приступ болып байымда өліп қалды. Өліп қалғас қазір теге 2 баланы әсәйім алып келділер Ташбулатқа. Біздің өдіміздің ашарға бәрі жоқ. Яғырға отын жоқ. Хауық қыс күні. Ғинуар айында өлді ол. Қазір теге 2 баланы қалайтып, иші мен бар, иші бір апайым бар. Ол Ташбулатта оқытайыны Рауза есімілі. Оны учалыға үлкен апайым алып қайтып кетті. Потому что ең үлкен апайымның екіншісі Райханайны. Райхананы бірақ народаның балаһы мында әбелі райында оқытырға тиісті көртіп, оқытушылықтан қауызлар барсы, іш бермәнілер. Кетті ол учалыға барып, іш табып, сонда оқыта бастағайны менің Рауза апайымды алып қайтып кетті. Бізде яшарға возможность жоқ. Бірнемелі жоқ ашарға. Қазір теге 2 баланы как-нибудь еріп, жолдап, детдомға аздап әтеттілер. Луиза Рафаэль есімлі малайы. Шулай, мен еріп қалдым, енді әсәйімлен апайт 2-1. Әсәйім немеге тереклік берді бірге? Машинкалы қол машинаһы белән теге тұрғайны. Рудник асылып кетті, темір жолы халынды, мәрелер қайда терінен, қайдан бейелей тіктірелер, қайда куртка тіктірелер, алып келіп, сонда бере тұрғайнылар. Кәбістәмі, неме? Шулай деп яшанегенде астық жылдары. Шул, әтеге Рүстем ағайымдың 4 бала қалды. 4 баланың ең үлкенінің Белорецкийға, ФЗУ деген әлі неме болды енді? Еберлер. Опять бұл ең 3 баламынан отырып қалды. Белорецкийға кетті, ішке. Шулай. Ол хабарларды хейләһәңізіне мен өдім тұрғанда хейлейм әлі. Бір Башаққа барабыз ялғығын. Қыстық көкнебі шықтық. Башаққа барғақ. Анда объездчик болды. Шул объездчик бізді сыбыртқылап қыла тұрғайны бандит балаларымында егенді ие бермәндер әлі деп. Башақта енді шайтып ұтты яндырып әрілерді ялғығын. Халам янып кете, башақ ұтырып қала енді. Мәктептен сығала шындай өре тұрғайнық. Бізді қауып қайтарылар енді. Енгейімдің 3 балағын мені елап қайтып келе тұрғайнық бірімілі. Ашарға болмағас, демештерге білмей, как-нибудь деп, әсейім ұрдың хепереге кетті неге.
Аюхарлар ягында нинди авыл. Шунда ееулеп кете барганында яз ала карыйынды вакытта артынан кууп келип Мүтүгулла деген Азаматов Мүтүгулла деген санахына утыртып алган. Эде утырып бар деп. Утыртып алганда Ташпулаттың зыяратын ишегинде урушай мен тауга эдерек мене турган. Шунда келдип, йыгылтып түшүрүп калдырган. Эсейим тоже барып ете алманы. Кайтып келгенде бир неме. Шоның шайтып кызалап яшай тургас, миңе ауруу электе, тиф ауруу деген тинлеринде. Тиф ауруу менен кыш бою ауырып чыкты мен ул жылдары. Неме ашаткандыр инде шул. Хайырсырап жүргөн инде сейм вообще. Үй хайын дегендей. Шул өтірмеске инде мына мені эки бала детдомга еттинде ладно. Шул хугуш бүтті бір вакыт, бүтті тегестері. Мен агаратта 5-ші класста окуйдум ул вакытта. Жер казып жүрөйнүм. Казырлык хәлдә юк, просто инде ана шул рудниктагы нәрияләрдән 5-6 өрлек кертүк семена алып килеп, шуны сәсергә инде урын әзерләп. Шуны хугуш бүтті деген тавышты ишетеп, көрәктәр кыттымда йөгереп урамга чыктым. Урамда инде алам-халам кийинген әбиләр, бир хатындар әбиләр һәм күренә инде. Бала сагалар, тире калгандары. Немешләргә белмәй аптырап карап торалар инде, хугуш бүтте дигәс. Мен дә торам араларында. Шунан таралыштылар без, хугуш бүтте хәзер. Хугуш бүткәнгә тиклем безнең Ташпулат авылынан раненый Ташпулат авылының ирләре кайта башланы вакыт. Хугуш вакытында. Безнең күрше Ишбулдага кайтып килде. Кабыргасынан үтә сыккан пуля безгә күрһәтте инде. Яралар юнәлеп итмәгән. Шулай авыр еллары булды инде. Кайлары повестка алалар, үлдетеп, хатыннары ялшалар. Кайнәһенем эшләйләр, кайнәһенем безнең авылдан улай хугыштан сразу кайткан кешеләр булманы. Бүтте шул буенча хугыш. Бүтте дигәнен генә белдек инде. Хуңдап, яйлап кайта башланылар һалдап ташынан. Шул. Олыларның хугыш тураһында һөйләгәндәре нимәләр иҫегеҙҙә калган? Хугыш тураһында һөйләргә кеше калманы анда, без үлеп бөттөләр. Әле күпме кеше үлгән тинеләр инде Ташпулаттан. Әйтәм бит, бер нисә кеше раненый булып кайтып килде. Уларга барып, ул һөйләп яташтылар безгә. Бәрәмәле һөйләмәне шул буенча. Һөйләгәндер инде, әлерәк минән зуррактар ишеткәндер. Шул мәктәпкә килә торганы минең классташлар без астыктан шешенеп биттәре ялтырашып утыра торганнар. Астык. Нишләп улар химия Фатима апай укыттылар историяны. Улар калай химия нимә ашагандар дип һорап. Улар астыктан шешенгән дип әйттеләр инде. Минең классташлар астыктан шешенеп тә үлделәр. Ташпулатта булган. Ул детдом баланың күмгән кешеһен дә белмәйем. Әйттеләр инде Ташпулаттың зыяратына күмәктәп сыгып, ирҙәр түгел инде, подростковтар. Жер казып, шунда барып ыргыткандар дип инде. Күмгәндәр инде. Алардан матурлап күмү булманы ул вакытында. Шайтып күп балалар үлде. Ирҙәр кайтманы инде шул күбеһе. Шунан хәҙер минең ағайым һирәктәп хаты килеп торҙо инде. Хаты килмәй, 3 ай буйы оҙаҡтағайны, инде үлтергәндәр тип йөрөйөнә әсәйем бер ваҡыт. Хат килеп төштө, окружениела булған. Ленинград аръягында немецтәр окружение яһагандар тимерҙән, проволочный. Шунда аныһын ағайым үҙе ҡайтҡас һөйләне. Шунда ток үткәргәндәр, бер тимерсылыҡҡа яҡында бер аманыҡ. Беҙгә ҡайҙа эт тиреһе,
Хайыр тиреһе, теләһендә тиреләр, ыргыталар. Ул ыргыткандарын талашып йөрөп ашайлар, ашай алган кеше. Кайлар ашайды, кайлар ашамайды инде. Һыу юк, һыу астан шулай ургылып сыгып торган бер нәсә ергә һыу. Шунан ятып һыу эчә торгайнык ди. Шун агайым дизентерия менән авырганнык. Дизентерия белән авырый торгас, нимешләп юнәлгән, яйлап. Шун буларга юнәлмәс ине. Безнең ниләр самолеттан продукт ыргыталар икән тегендә. Ленинград аръягындагы ниләргә, окружениегә яткандарга. Шуны талашы бергә төшмәй, теге окружениене кырга иреңләйнә төшәләр куя. Килеп төшә инде дип көтеп торабыз, бергә төшмәй инде. Шуннан освобождать иткәннәр окружениелар кешеләр. Әни, безнең солдаттар. Бер хугыш бетеп, 46-нчы ел булгас, агайым кайтып килде бер вакыт хугыштан. Раненый колы юнәлгән инде рук. Белмәйм, шо булдымы моны. Кайта ярар ине дип әсәм теләп утыра торганы. Күреп үлде. Малай кайтты. Әсәм тоже картайган инде, карт. Безнең замандагы һәм карт түгел инде, яшьтән карт күренгәндер. Әсәм үлеп калган вакытта мин уже 43-нче ел Аскарга укырга килгәнем. Ошо Раузалиевичтар безнең кыза булдылар, агай белгәнде. Рәйсә дигән еңгәгә. Мин укып йөргәндә, миңа эндәшмәгәндәр. Аякка киергә ботинка гына минең. Гыйнварның 27 көне әсәем үлеп калган булган Ташпулатта. Шуннан Галикеев апай рус теленнән укытайны Аскарда мине тәнәфискә сакырып алдылар. Әсәемне кабул итеп әйтәләр, һигә кайтыр кирәк. Ана Ташпулаттан кино йөрөтеп күрһәтә торганнар инде. Двигатель менән эшләтеп. Шайтып әйләндереп торалар. Тегендә ағыз стенала, Акбаланың стенала Ташпулаттан кулында күрһәтә торгайны. Хугыш вакытын күрһәттеләр инде. Хәзер төштән һуң кызага әйтте инде, һин юлга сыкма, буран сыгарга тора. Аягында ботинка гына дип. Мин илаулап сыгып киттем хәзер кайтырга. Юлды беләм бит инде. Яулап йөрнек. Ташпулатта ише бер малай, ише бер кыз укый торган. Кужандан бер кыз укый торган, Фәридә исемле. Шуннан кайтып барһам, бер үзем ошо нейде елганы үтеп, миндә елгалар инде менә Давыт аръягында. Китеп барһам, арттан теге кинофикация двигатель йөргән 47-нче ел уже. Килеп куып, инде мине утырта икән дип кул күтәргән торам. Утыртманнар, турып каша биркәннәр дә үтләгәннәр. Шул караңгы төндә бит койка гелмәткә килеп иттем. Анда туры юлды беләйнем. Яйгән йөргән. Көрдө шуердан. Койка гелмәткә килеп, анда мин хорап инеп, әллә берәүләр индергән инде юктап. Кайтып килһәм, әсәемнең уже 7 көн үткән булган үлгәненә. Шу әсәһе атайы торып калдым инде. Агайым белән еңгәйдә яшәдем әдерәк. Ну, тоже астык елы бетмәгәйне. Уларга агайым да укытты, укытучы булып. Хугыш вакытында яшь малайларды да призывник итеп укытырга куштылар, аны хугышка сырала алмадылар. Ул бик кулавында укытып йөрөйне, укытудан кайтала. Да призывниктарны йыйып алып, клубта йыйып алып, безнең капкасы лыжа менән тулды бер вакыт. Аны не биргәндер, государство биргәндер инде, лыжалар тагып, төнө шак урам буйлап йөри торганнар.
Ол солдаттарды үйретті, солдатқа үйретті енді ястарды мылтық атырға. Клубта неме болып кетті бір уақыт. Противогазды несек кейірге деген немелер іліп қойылды енді біз. Бір иніп қарай тұрғайнық. Ағай мана шу хуңдап кетті хоғышқа. 45-ші жылдың 40-ші жыл кетмен ол 44-ші жыл кетті хоғышқа. Хаманда президенттер малайларды үйретті хоғышқа. Шу айтып, қайреттен әсен болып қалды. Мен қайдан ештерге білмеймін енді, яшарға орындайып. Ағайым ярар бірде яшар деп, оларды яшарын бір адырақ. Шынан осы Сағидатов немейіне хүзел верумен сағына хүзеймін, мен текін білмеймін. Зафран болды, şu Сағидатов ағай өлді бетінде. Şu Үсалалаға апайымды мында оқытушылар етішіп айтып, кері сақыртып алды өзі районға. Şu 48-ші жылдары қайтып, апайым тоже Ернейге кеуге сығып, Салауат ауылында есенлер. Қазір апайым көріп тұрап етінде елдей Üzerine yaşarga alıp gitti beni, ele birde yaşatıp. Yerine heybat buldu. O Azak'tan Baymalında direktör şkola olup taşlarına. O iki hoğuşta katnaşkan o yerine. Yapanlar hoğuşunda liyetçik bulgan. Şambal German hoğuşunda tozu bir zorra. Офицер болып жүрген екен, болып жүргенінде. Қайтып келіп, апайыма үйленіп, апайымдар да бір кешенім. Шынан соң қайда барсаң да қайдырмайдар енді мені. Анда барсам да көдесетем, мында артық тамақ бітінде қазір. Асарған асар жоқ, қоғыз бітелі. Тайық берелер үзе етмейінді. Қазір Бекқұл ауылында сол Рауза деген апайым оқытты. Bir vakit Zapayım okutup yürüyen yerden internet asfaltta okutkan köçürüp yürüttüler erek okutuşları. Bir kul Kusum ağından Gabitov Sabit degen ofitser bolup qaytıp keldiğinde 50 bolup. Kızlar arhaylap kızlar köp betinde. Kelip apayımdı Хатын алып, қазір көсіпті оқытырға. Оларға барып әдірек есарым, шайтып, ауыл хайын, кем мені нете тарта шуын қалып қайтып, бір сүйтте табашта екенсі, шайтып ерінім. Еш сағымдағы өмір менің шулай. Шулай. Шынан Салауатта оқыты берейіні сол, Uçallağı qaytarıp algan apayım Rayhana isimli. Şularla aslında yaşarım indi, yerine heybat buldu. Abizat etmenler. Şundan davay okuturga vereyik seni. Bana duyuruma iyi hayır deyip. Bir vakit Temes Biz Uçuluşuna okuturga verdiler beni. Nesik barıp ingenimdir endi okurga. Barıp Uçuluşuna okup. Оларға оқып жүрген балаларға продукты питание берелер, келелер. Туғандары келелер, менің бір өлі келмені. Сол Тасболат ауынан енге бір мәртебе бір пол-литр қаймақ берілді. Шулны қатырда қалған. Рауза апайым бір жиннаски беріп берді, ол қатырда қалған. Ботинка білен қыз шықты мана Темес Biz Uçuluşuna. Мен аша жүрген білдір, кім білі. Қайда қозғалақ, қайда қымызық, қайда Тасболатта яшагенде әттек ашанық. Ол салыр деген неме болды, шынымдан қалып алып қайтып, бабалап. Ат құрғағының тамырын ашанық. Оны
как морковь деп ашай тұрғайнық. Ол полезный бір немеке болған екен. Шуала ғұмырым олықтыр. Белек ағарытта өсіп отырлар қазір. Мен айтам, ой Алла, соның тамадын ашанып мүтбілдік. Сол айтып, шынан қазір распределение яғап Белорусский районға оқытырға ебәрілер мені диплом алғас. Белорусский районда станция Улуйылға деген станцияла 3 жыл оқытты мені оқытушы болып. Уақытқа текті мені әзірек кругозор оқыған бітінді. Шатып, шынан қайтқы келе Ташпулатқа. Екінші районда Яшайға келмені, Улуйылға станцияында кел, ұрыштар, станция яғын башталған уақыт. Туқандан Белорусқа таш көмірме әлеме ташай тұрғанылар. Сол Ускакарекеға отырып, Белорусқа келе тұрғаным, Ускакарекеға отырып келіп, Улуйылғаға кетіп, 3 жыл жүрінімді бір уақыт увольняться етіп қайтып кеттім. Неге? Қайтып келгесі ішкерек бетінде. Как раз мұнда МТС асылған. Неге Таштемірді. Шында барып библиотекар болып ішке орналастым. Мұнда Рамаға келіп направление алып. Шында іште бері тұрғас. Шол библиотекар болып, қазір МТС-тің библиотекасын яптылар ма немештендер, көшірілер асқары неге, сельхозтехникаға. Ұшында келіп, сельхозтехникаға ішке орналасып, переводта не берілер енді өлеққа. Кеше етіш па бетінде хоғыштан. Қазір иленші елдар болып кетті қазір. Или кенші ел. Перешілі өттім. Или дүртінші ел бұл неге келдімінде. МТС-қа библиотекар болып. Қазір көшіргенлерді келгенім. Интелі секретар машинистіға айтып ішке алды. Директорлары. Іші өре тұрғаш. Келгене фамилия ғарамды отырып. Еті управляющий дәстірім сельхозтехникаға. Аллахтан отдел кадров етіп көшірілер. Зор хайбет іші айтып мені почетный грамоталар берділер. Неден Уфаға сақыртып та берділер. Бұл Асқардан да берділер грамоталар ята олшыл келсе. Өзік ертік болып балалар біз ойнатып келіткендер. Шыл айтып, 34 жыл бойына сельхозтехника систематында іштемін. Шу пенсияға сақанға тектім. Шу менің бала сақтаға қауаныс күндер болманы деп айтар енім. Неден шу Учаллаға апайым бір азиатский галош деп бірекегіне яп-ялтыр бір галош алып келді. Неге бөлек етім. Шуны кейіп көз бойына тұшам. Қыздар өйліп келіп, әй менің аяқтаға кейімді. Хау білін оны ғылақы тұрып, ялтыратып, мен кейіп қарайым. Галошты кеймеген қыздар алманы. Сол қуаныс болды бір. Сол қартанан, әсейін қартанан, біздің істенала атайым оқытушы болғас. Дедумда өске, неде, Верхнеуральскеде дедумда өскен. Гитаралы ойнарға үйренген атайым. И одаренный оқушы болғас, оны неден Верхнеуральскеден Қазанға көшерер, Қазанға. Қазанда семинарияны бітіп, 34-ші ел, 31-ші ел, мұна оқытырға барам деп Ташпулатта тұрған ерден уже қара бір көпті машина келіп тұқтаны, милициялар келіп атайымды алып шығып отыртып алып кетіп бардылар. Шынан көрменім болшы. Шу. Тоберінен өйлеп деп отырам. Ешке түшкен бірін. Шу айтып, ең алақ управляющий Павликович болды. Оға тектім Богданов дегенлі болды.
Әләгімдер болды енді. Ешімдейін ұмытып өткен. 7 управляющий işlerмен көрдім. Отырдым сонда. Адил Қадыров болып. Эленелі Уфаға саққыта тұрғандар, Эленелі Уфала подарықтар беріп, яқшы ішлеген сельхозтехника қадыравиктарына шыларғала елеге көрдім. Уақыттан Уфаға барып қайтуы әтеген сайыны самолетқа отырам. Эленен хайын самолет, су самолетқа отырып, ертансақ ұшып кетем. Можно было ертегені ертансақ келе қайтып келерге. Бұл немеге? Аэропортқа. Магниттен аэропортына. Шу бір сонда неге Магнитогорскийдің училищеһін бүткен ошо не ішке келді Энгельс бабайым. Шуның көзі түсті мене бір уақыт шуға келіп шуға келіп сығып шу еш қыз табып қана есеуілі келе Аллаға шүкір асқарда есейлер. Қайнам хейбет болды. Обязательно бір уақыттала. Шол тұрмыш менің хейбет уақытлы әдірек болған насар уақыттала. Ну, астық өткенде мыға шықтық. Деге екі ятим қалды, апайымның балалары еріне Татариядан келген оқытушыны ол математик. Апайымның сілінен оқытты қалмашты. Шында еріне өліп қалды деген хабарды ешітіп, қодамынан қодағай Баймырда ауылында яшанылар. Қысқы ханхауықта шу балалары елдеп, бір ярты тұқтай кәртуг алып бардылар, алып келділер Ташбұлаққа. Помощи ханылар енді яны. Әлі ол біздің іздебәті етілмеген уақытта теге балалар. Ол балалары екеһілі оқынылар. Нейді Луиза хейбат оқыны 7-ші класты бүтіп, детдом направить етті. Шадринскийға, Челябинский екесі не болғала оқытырға. Ол оқыт неме физкультурник болып оқып шықты. Оны направить еттілер. Неге оқытылсы етіп Курганский облысқа. Курганский облысқа ғұмыр бойы ештені. Қостымды, оның қосты, менің қостымды техника бойынша оқытырға берділер. Мелеузыға. Мелеузда трактористқа оқып, қайырда тракторист болып істеп жүріп, теге қозағайлардың бір қыздары Таскентте яшаған болар. Олар алып қайтып кетелер, әлі бірін яққа кетесіп кетіп. Ол барып сонда істеп жүргенінде нелер насар болғандар ендейлік. Үзбектер. Бұсақ мұнан сәсі өтірділер аны. Оның да тұрмыш ана койка болғанымды. Таспаттан кеткені берім, мен аны құрманымда. Луиза құрғаннан кел берге келі беріне. Как каникул бұға берге келе тұрғаны. Шынан бірді хат келмей, қадірінде 11 ел болды өлгеніне. Бір уақыт телефондан звонит етем. Луиза нештен бірді хабары келіп те едемейін деп. Неме? Апрель айында. Апай мене укол яхарға ғана тұралар. Укол яхандар да шынан хейбеттеп хейбесір бір дегені. Укол яхандар ма, яхамандар ма?
өлді деген хабары келді. Бардылар бедекелер біз машинаға тиелішіп. Ол курганда өліп қалды. Варгашинский, рабочий поселок Варгаши. Шында хабары. Шулай деп баралышып, тіләмесе қоғыш уақытында хебет тұрмышта яшамадық. Әлі қалайды барып, әвен болып тоққан еске етіп. Асамаған өме қалманы. Қалмақ еуағында алып келіп, тоққа язы шартық етіп алып келіп, аны бұқтырып, шо көбірек елек ме шарт ме шыны мақнама ашады. Хайуандарыма кесәрі енді. Еуа сықтым екен деп, тау бетіне ялынаяқ дегендей алақар бір аяқ үші әлі еуа деп тау бетіне өріп мен атырғайнық. Қарға бұтқа анашай тұрғайнық. Астық мына ғұмыр өтті. Соға айтам, қазір кері болар кәрайыны мені қайна білен әсейім. Бұл дүнияға ифтары етіп, немістерге бұл тұрғарыны бекен. Қайдап кері болған. Илі бішті өлді әсейім. Илі бішті өлді қайна шылай. Ескі өлші өлділер. Қайғыға, астыққа сұрай алмағандар енді балалар. Ас болғас бегірек қиын бетінде. Тұрмышылар өтіп кетті. Ярай, зур рахмәт һеҙгә.